Армысыздар, қадірменді телекөрермен, эфирде «Достық дастарханы» бағдарламасының кезекті шығарылымы. Бүгін бізде қонақта Тараз қаласындағы нөмірі 34-ші орта мектебінің математика пәнінің мұғалімі Айдарова Хабиба Ергешжанқызы. Хабиба, хабарымызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Көңіл-күйіңіз қалай бүгінгі? Бүгін көңіл-күйім тамаша болып тұр. Өте жақсы. Енді біздің достық дастарханымызға қандай ас мәзірін алып келдіңіз, соны көрерменге айта кетсеңіз. Бүгінгі ас мәзіріміз барлығы біздің Қазақстанда танымал, барлығы жақсы көретін салат, фунчозы деп аталады. Бұл біздің дүнген халқымыздың ұлттық салаты деп айтуға болады, және бұл ең танымал салаттардың бірі. Өте жақсы, оған қажетті қоспаларын айтсаңыз, не қолдану керек көрермен? Ең бастысы бізде фунчозы, онсыз салат болмайды дегенде. Кейін көкөністер, қияр, қызанақ, және бұрыштар, бұрыш, және жүтсай мен тағы да... Қалауына қарай қоса беруге болады негізі. Міндет түрде жүтсайды және бұрышты ыстық суға күйдіріп алып дайындап қою керек. Алдын ала. Және дәмдеуіштер, иә? Және дәмдеуіштер. Өте жақсы. Жақсы, ендеше бастайық. Не істеу керек? Ең басында фунчозын турап алу керек, өйткені ол өте ұзын, соны ыңғайлы... Жеуге ыңғайлы болу үшін? Иә, жеуге ыңғайлы болу үшін оны кішіне турап қоямыз. Жақсы. Енді Хабиба, өзіңіз дүнген ұлтының өкілісіз. Қазақ тіліне қай кезден бастап ден қойдыңыз? Мен қазақ тілін бастауышқа барғанда үйрене бастағам. Басында бірінші сыныпқа, нәлі бойда ерлік сыныпта орысша оқып жүргенмін. Кейін бірінші сыныпта мен мамам көрші әпкемізді тыңдап мені қазақ сыныпқа берген. Анаңыздың оң шешімі дейсіз ғой, иә? Иә. Бірақ бірінші сыныпқа барғанда қазақ тілін білмедім. Сабақ басталғанда мен жалғыз дүнген ұлты, қазақтардың арасында жалғыз дүнген ұлты болдым. Бірақ дым түсінбедім ол кезде. Қиналдыңыз, иә? Қатты қиналдым. Бірақ кейін мен мұғалімнің арқасында бастауыш, бірінші тұңғыш ұстазым, оның арқасында ол маған Яғни көп жәрдемі дейді. Иә, жәрдем тигізді және мақсат қойды. Қазақ тілін үйрену мақсатын қойды мен алдым. Мектепке кіргеннен бастап қазақ тілінде сөйле деп айтқан және басқа жерге барғанда да міндетті түрде қазақша сөйле деп бағыттаған мен. Кейін үйде де мен үнемі қазақ тілінде сөйлейтін. Демек, ұстазыңыздың кеңесіне көбірек құлақ асудың арқасында осындай нәтижеге қол жеткізіп отырсыз. Үйіңізде өзіңізден басқа қазақ тілінде сөйлей ма бәрі? Мен сіңілім сөйлейді қазақ тілінде. Мен мектепке барған кезде бірінші сыныпқа ол садикте оқып жүрген, ол сол жерде қазақ тілін үйрене бастаған. Екеуіміз үнемі үйде қазақша сөйлейтінбіз. Бір күні мен мамам келіп, екеуміз тыңдайтын, мына екеуі не деп жатыр екен деп, мен олар дым түсінбей отырмын деп айтады. Сол кезде екеуміз айтамыз, кел екеуміз орысша ма, дүнгенше сөйлейік деп, өйткені біздің мамамыз бізді түсінбей отыр деп күлетінбіз. Қазір енді анаңыз қалай түсіне ма сіздерді қазақ тілінде? Әрине, бірте-бірте әке шешеміз қазақша үйреніп, қазақша түсініп отыр. Мен ағам балалары бар, әпкелерінің балалары бар, мен жиендерімді мысалы оларға айтып бағыштаймын. Қазақ мектепке беріңіз, қазақ садикке беріңіз, қазақ тілін үйренсін деп барығын жіберем қазақ мектепке. Қазір барығы мектеп оқып жүр, садик бітіріп жүр, қазақша үйреніп келе жатыр. Өзіңіз қазақ тілінен бересіз бе сабаққа? Жоқ, мен математика пәнінің мұғалімімін. Жоқ, қазақ тілінде, иә, математика? Иә, мен қазақ тілінде де, орыс тілінде екі тілде сабақ беремін. Өйткені мен қаламыздың мемлекеттік... Аралас мектепте? Жоқ, мемлекеттік
педагогикалық университетті бітірген кезде үш тілде бітірдім. Сол кезде мен қазір қазақша да орысша сабақ бере аламын. Үш тіл, яғни ағылшынша да? Иә, бірақ үшінші тіл ағылшын тілі, бірақ мен ағылшын тілін қатты қазақ тілінде білмеймін. Қазір үйреніп келе жатырмын. Жақсы. Енді математика бір күрделі салалардың бірі ғой. Иә. Бұл мамандықты таңдаудағы өзіңіздің мақсатыңыз, себебіңіз? Ең бастысы, біріншіден мен математиканы жақсы көрем. Қазақ тілі ана тілімдей болып кеткендей, математика мен жүрегімнен шыққан пән сияқты. Мектепте де математика, тек қана математиканы оқитын, математика үшін мектепке баратын. Сол үшін математиканы таңдадым. Математика таңдаған соң кейін білдім, мен атам физика, математика мұғалім болатын СССР кезінде. Бірақ оны мен көрмедім, ол бұрын қайтыс болған. Мен әкем кішінде кезінде болған кезде ол қайтыс болған. Содан мен білдім, ол физика, математика пәнін мұғалімі екен. Атаңыздың жолын жалғастырып тұрсыз ғой? Иә, бірақ менде қазір математикадан сабақ беріп жүрмін. Жақсы. Енді есіміңіз ерекше екен да, Хабиба деген. Не мағына береді бұл? Хабиба араб тілінен, арабтардың аты десе болады. Бірақ оның мағынасы қазақ тілінде жаным дегенді білдіреді. Құшы? Иә. Барығы естіп жүрген шығар Хабиби деп. Өлендерді Хабиби ол махаббат деген білдіреді деген, ал Хабиба жаным деген білдіреді. Енді тегіңіз Айдарова, қазақ Айдар деген қазақ есім, сосын Ергешжан деген де бізде қазақша. Әкеңіздің есімі де демек қазақы. Бұл жерде тағы да қызық жағдай болып тұр. Бұл тегімді мен ауыстырған етім. Иә, мен тұрмысқа шығып, күйім тегін алғам. Мен күйіңіз қазақ қой? Жоқ. Мен күйім қазақ емес. Ол дүнген ұлтының жігіті. Сондай болып қалды, дүнген жігітке шыққан. Бұл жерде бір қызық болған. Мен қызыммен, мен бір қызым бар. Қызыммен поликлиникаға барған кезде бір өзіміздің медбикемізбен сөйлесіп отырған едік. Сол кезде біздің қасымызға психолог әпке келіп, мен қай жерде тұратын, кімге тұрмысқа шыққанымды сұрап жатқан. Сол кезде мен айттым, осы жердегі дүнген балаға тұрмысқа шықтым. Ол мені ұрса бастады, міне біздің қазақ қыздарымызға не жоқ деп, не үшін біздің қазақ жігіттеріміз қалған жоқ па басқа дүнгендер? Сізді қазақ деп ойлап қалды ғой? Иә, мені қазақ деп ойлап қалды. Тағы да фамилиям Айдарова деп, тегім Айдарова деп, қазақ деп ойлаған ғой, бірақ ол күйім фамилиясы. Ал өз тегіңіз қалай еді? Қазақтарға аты ұқсас, Хусаинова болған. Хусаин. Иә. Енді әкеңіздің есімі Ергешжан. Ол қазақ қырғыздармен бірге өскен. Сонымен мен атам сонда ат қойған. Не үшін екенін білмеймін. Қасында қазақтар болған соң сондай атын қойған шығар. Осылай дұрыс, иә, ұзыншалап тура деген. Иә. Енді жалпы ұстаздық тәжірибеңіз қанша жыл? Бірінші жыл енді. Мен жас маман болған соң универді 1-2 жылдай бітірдім. Бірақ тұрмысқа шыққан соң енді жұмысқа кіріп отырмын. Қай оқу орнын бітірдіңіз? Біздің Тараздағы мемлекеттік педагогика университетті бітірдім. Мен ол университетке түскен кезде, ол институт болатын. Бітірген кезде университетті бітірдім. Иә, өзгеріп кетті ғой, қазір өңірлік университеті болып. Енді өзіңіз биыл жаңадан жұмысқа орналасып жатырсыз.
қалай енді қиындығы, қызығы, қалай басталды жалпы? Жалпы бастамасы жақсы болды деп айтуға боладым. Маған 5-ші сыныптарды берді. 5-ші сыныптар әлі кішкентай балалармен жұмыс жасап отқандай болып отыр, бірақ олар мені тыңдайды, сабақтарымды мұқият тыңдап, орындап отырады. Тек 5-ші сыныптарға беріп жатырсыз ба? Иә, тек қана 5-ші сыныптарға беріп жатырмын. Жақсы. Енді болашақтағы мақсатыңыз қандай? Жалпы тәжірибе жинақтағаннан кейін Мен ары қарай оқуымды жалғастырғым келеді. Магистратураны бітіріп, осы мектепте жұмыс істегім келеді. Түрлі байқауларға қатысқым келеді, осындай қазақ тілін басқа ұлттарға көрсеткім келеді. Қазақстанда тұрған соң қазақ тілін білу маңызды деп ойлаймын. Өйткені мысалы мен дүнген халқының қызымын, бірақ мен отаным Қазақстан деп ойлаймын. Мен осы жерде туып өстім, қазір жұмыс істеп жүрмін және болашақта өз үлесімді тигізгім келеді. Және барығы қазақ тілін өз тілінде, ана тілінде құрметтеп, оны оқып, ол тілінде сөйлесе, мен де бір тигізетін несім болатын шығар деп ойлаймын. Өте құптарлық. Демек замандастарыңызға осы қазақ тілінің, Қазақстанның солай сіңіріп насихаттау ғой бір жағы мақсатыңыз. Енді ұстаздық жолды таңдап отырсыз, жас шәкірттерге де осыны ұғындыра берулері жалпы, иә? Енді балалармен жұмыс істеу қалай екен жалпы? Балалармен жұмыс істеу тамаша деп ойлаймын. Өйткені осы ұстаздық профессияны, мамандықты мен таңдаған себебім бұл өте ерте заманнан келе жатқан мамандықтардың бірі. Осы мамандық өлмейтін мамандық. Иә, өлмейтін мамандық. Және мысалы бізде қазақта тұңғыш мектепті ашқан Ыбырай Алтынсарин, оған көп рахмет деп айтуға болады. Өйткені ол Қазақстанның ең тұңғыш мектебін ашқан және біздің балаларды оқытқызған мұғалім болды, білімге шақырған. Мұнсыз біз мысалы отыра беретін едік деп айтуға болады. Білімдінің күні жарық, білімсіздің күні қарып деген ол. Оқыған әрине жақсы. Сол үшін менде осы істі ары қарай жүргізгім келеді деп айтуға болады. Өйткені оқыған шәкірт тәрбиелеу. Шәкірт тәрбиелеу, оларды бағыштау, ол өте керемет деп ойлаймын. Енді ұстаздық жолыңызға біз толағай табыстар тілейміз. Өте жақсы. Енді отбасылық жағдайыңыз туралы айтсаңыз. Бүгін ұлттың азаматына тұрмысқа шыққым дегансыз. Кішкентай балаңыз бар ма? Мен бір қызым бар. Жасы бірге толды. Бірнеше күн бұрын. Жас келін, жас маман, жас анамын дейсіз ғой. Барлығынан да барлығынан жассыз. Өте жақсы. Енді отбасыңызда жолдасыңыз қазақ тілінде сөйлей ма? Сіздің түсіне ма қазақша айтсаңыз? Ол қазақша әлі білмейді, бірақ үйреніп келе жатыр. Мен арқасында, иә. Өйткені қай жерге барғанда көп қазақтарды кездестіреміз. Біз Қазақстанда тұрғымыз ғой. Көп қазақтар жолымызда кездеседі. Мысалы, мен олармен сөйлесем, мен күйім бізге қарап отырады. Ондай күйімді бір бұрышқа қойғандай болдым да. Сол біз әңгімемізге араласу үшін, иә, түсіну үшін. Және басқа ортада жүрген кезде ол бар мен тез тіл табысады, бірақ кішіне орысша сөйлеген бір түр деп ойлаймын, кішіне қазақша сөйлесін деп бағыштаймын, үйретемін. Бірте-бірте түсініп келе жатыр, бірақ әлі сөйлемейді. Енді бірінші түсінуден басталады ғой жалпы. Енді жайлап жолдасыңызды үйреткеннен кейін балашағаңызға да осы қазақ тілінде тәлім тәрбие бересіз бе? Болашақта қазір үйде сөйлесіп отырмыз.
мен ата-енеммен, мысалы, мен болашақта қызымды қазақ садигіне бергім келеді. Өйткені мен де қазақшаны үйреніп келдім. Қызымда соны мен жолымды қоса деп армандай. Яғни ата-енеңіз тарапынан бұған ешқандай қарсылық жоқ, ә? Жоқ, қарсылық жоқ. Мені қолдап жүр олар. Өте жақсы. Мен өзім отбасымда 5 ағайынды болатынбыз. 4 қыз және 1 ұл. Бір ханзадамыз, ағамыз. Қазір мен тұрмысқа шыққан жерім 5 ағайынды. Мен күйім, я көп балалы отбасы. Мен күйім болса, үйдің тұңғышы. Оның тағы да інісі және 3 қайынсінілім бар. Мен қайынсынылым қазақ жігітке тұрмысқа шыққан. Қазір 2 балалы. Қазақпен құда болып жатырмыз. Иә, қазақпен құда болдық. Ол менен бұрын тұрмысқа шыққан, сол үшін олардың қалай тұрмысқа шыққанын мен білмеймін. Бірақ барығы 2 отбасының мақұлдауымен, рұқсат беруімен болған той. Ол жерде қалай, қазір еш нәрсе жоқ деп ойлаймын. Дүнген қызы басқа ұлтқа, қазақ ұлтқа тұрмысқа шыққаны қазір жаңалық емес. Олар екі үйде де той өткізген болатын, олар құдалық тас деген жартысы дүнген нелерімізбен, жартысы қазақтардың ұлттық не. Екі ұлттыңда, демек, салт-дәстүрін қолданған. Иә, салт-дәстүрін қолданған. Кейін қазір менің тағы да бір қайынсінілім бар. Ол мен сияқты қазақтарын қатты жақсы көреді. Ол болса, биыл Назарбаев зияткерлік мектепті бітірген. Және Назарбаев ұлттық университетіне оқуға түскен. Ол да мен сияқты математика жолын қуып жүр қазір. Болашақта да мұғалім болғысы келеді. Енді не істейміз біз? Енді осы біздің фунчозымызды әдемілеп қазір әсемдейміз. Әсемдейміз, әсемдейміз. Мына таяқша негізі Қытайларда, кәрістер және Я Женя Жапонда. Осы таяқшан... Қиын емес ба, мен тағам қиын? Жоқ, қызық екен біздің үйде. Кішкентай кезінен балалар үйреніп келеді. Дұрыстады ма? Я кішкене мына қолымызды. Мына екі қолмен үш саусақ, оң қолыңызды ұстайсыз, үш саусақпен оны таяқшаларды ұстайсыз. Бірінші қиын көрінеді, кейін үйренсеңіз, десе үйреніп кетесіз. Үйрене жатамыз. Аха, енді? Енді? Басында, мысалы, қиярды екі бұрышына қойуымыз керек. Қасқалы. Сізге таяқшаң қайыр сияқты. Иә. Көрермен, біз Хабибамен фунчозды салатын дайын болдық. Енді маған жаңа қасықты таяқшаларды ұстау әдісін үйретіп жіберіңіз. Оң қолыңызға ұстайсыз міндетті түрде. Және үш саусақпен. Мына саусақпен, ортаңғы саусақпен. Үлкен саусақпен оларды алып, қимылдатып. Опаны іліп аласыздар. Енді Хабиба, сізге үлкен рахмет айтамыз. Бүгін біздің хабарымызға келіп, осындай дүнген ұлтының салатын әзірлеп,
көрермендеріңіз жатырсыз. Үлкен алғыс, жағында бастап жатқан ісіңізге, ұстазы жолыңызға, олағы табыстар дейміз. Лайым шәкірттерді оқытып, білімдәріңіз үзің алып келеміз. Өзіңізді көрермендерге бір ауыз тілегіңіз, жолдатса еліңіз. Ең бірінші сіздерге рахмет, осында достық дастарханына қонақ ретінде шақырғаныңызға рахмет көп. Мен қазақ халқына көп рахмет айтқым келеді. Және басқа ұлт өкілдерін, қазақ тілін, қазақ жерін сүюге шақырғым келеді. Тамаша, рахмет сізге. Ал құрметті көрермен, бүгін достық дастарханы бағдарламасы өзіңізге келіп жетті. Келесі кездескенше күніңіз болсын, астарыңыз дәмді болсын.